бүгін әже келді. Біз оған сұрақ қойдық. Сұрақ қойғанда мынандай сұрақтар қойдық. Әже, мені жақсы көресіз ба? Әже, мені жақсы көресіз ба? Әже, шоколадыңызды маған бересіз ба? Әже, маған бересіз ба? Әже, қайсымыз әдеміміз? Әже, мен әдемім ба? Байбай, әже, не болды сізге? Тұрсымыға, әжеге не көрінді? Біз онда да қай-қай қарынсызсыз деген челлендж түрек. Бірақ судың орнына жақсықты қолданайық. Әпкеше, біз судан қолғамыз. Бізге жастығы келді. Ал достар, біз енді челленджді бастаймыз. Тек қана судың орнына жастығы аламыз. Әйтпесе, біздің екіз қорқады судан. Әжеміз дайын тұр. Әжесіне мен қазір сұрақ қоямын. Сосын әжесі олардың бастарын жастыққа пучық-пучық-пучық етіп ұрады. Дайынсыздар ма? Дайынсыз! Ал, кеттік бірінші сұрақ. Бірінші сұрақ тексеру үшін қояйын. Қайсының аты Анеля? Я, кеттік. Қайсысы маймылға ұқсайды? Аяна, сен маймылға ұқсайсың ба не? Ал, қайсысы бұзық? Аяна бұзық екен. Ал, кеттік. Қайсысы биші? Аяна. Аяна, сен биші мейсің бұ? Томыдан. Қайсысы көп ақша сұрайды? О! Келесі сұрақ. Қайсысы жылауық? Бізде аяқ ұшылауық екен, әжесінің ойынша кетті. Келесі сұрақ, қайсысы ұрысқақ? Аяқ ұшы сені көп таяқ жедің қош астықтан. Аныңа! Мен ұрысқақпын. Давай, келесі сұрақ. Қайсысы өскенде сізге қарайды әжесі? Аяна, сен қарамайсың ба әжеге? Келесі сұрақ. Қайсысы ақылды? Ақылды мұ? Қайсысы киімге тоймайды? Это кажется. Анелек киімге тоймайды точно. Аякөш бізде жүре береді ғой, бір екі киімді үстіне кигізіп алып, іліп алып. Келесі сұрақ, дайындаламыз. Қайсысы түнде тұрып жылайды? Айқош, неге түнде тұрайсың? Не дедім? Не дедім? Неге сен түнде тұрып жылайсың? Сәтке бағым демейді. Келет деп айтсың. Сол түнде есіңе түсіп кете ма? Сіздің тұрып жылайсың ба? Ал кетті, келесі сұрақ. Қайсысының мінезі тік? Аяқ үшпін көп таяқ жылды. Қайсысы өскенде президент бола алады? Екеуде болады қаласы. Келесі сұрақ. Қайсысы әжесі сізге ұқсайды? Екеуде. Әжесіне ұқсайды? Әжесіне ұқсайды екен. Мен ұқсайсын, әрей? Мен ұқсайсын. Анелек, сен күшті ұрасың ұқсайсын. Алдар. Алдавай, келесі сұрақ. Әжесі, сіз дайындалыңыз бұл сұрақты. Анелек, сен айтпа, аяқош айтпаңдар. Данияр деген қайсысының досы? Бүтенек! Бәм шатты бағамыз тәрі кеті. Сынабында Данияр деген досы. Келесі сұрақ. Қайсысы айтқанды? Мен айтқанды ұсын ба? Аха, болды ма, айта берік ба? Я. Қайсысы айтқанды істемейді? Аяна істеймін, Анелек көбірек істеймейді. Мен істеймін ғой, әже! Арасында істеймін ғасын ғой, Аяна. Істеймін ғой? Мен барлық айтқандарым істеймін ғой? Арасында істеймін ғасын ғой. Істеймін намасын шай шаптырым деп бетесің ғой арасында? Қойында шай шаптырым дейсің. Давай, болды, ұрыс басталды, челлендж бітті, кеттік. Давай, келесі сұрақ. Анелек, енді әженің ойынша сен істемейсің. Болды, шешілді. Әже сөйтіп ойлайды екен. Қайсысы достарымен көп ұрсады? Мен.
Сіз қайсысын қатты жақсы көресіз? Екеуінде. Екеуінде жақсы көреді. Мені қатты жақсы көреді. Мені екімен жақсы көреді. Мені мұнырет жақсы көреді. Екеуінің басында бір жақсы қалып көреді. Күшті болды. Қайсын кісіз құтты көрткен деп айтқан жақсы ғой. Қайсы әдемі деп. Давай, келесі сұрақ әжесі. Қайсының тісі құрттап кеткен? Аяғының тісі құрттап кеткен. Ал, қойдым, ризасың ба? Да, менің сұрағым ғой. Келесі сұрақ, қайсы әдемі? Мама, өзіңіздің басыңыз ұрсаңызшы, мен әдемі. Әдемі деп, үшін мен. Біздің әжемен түсірген челлендж ұнады ма деп сұрасыз? Келесі видеода кездескенше, пока-пока. Достарыңа біздің әжемен. Тікелуді ұмытпаңыздар, қолданыңыздар. Келесі видеода кездескенше, пока-пока. Лайк басыңыздар. Давай, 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 пока-пока. Бізге комментарий жазыңыздар. Әжемізбен түскен челлендж ұнады ма сіздерге? Қолдап кетіңіздер.